Бездірме, қазақ елі. Мен Алматы облысы, Іле ауданы, Өтеген батыр кентіндегі номері 7 орта мектептің 5 А жас өрт сөндіруші кадет сыныбының оқушысы Тұрғанжанұлы Шыңғыс. Ана тілім туралы өз өлеңімді сіздердің назарларыңызға ұсынамын. Ана тілім мұра болған бабамнан, ана тілім асыл мұрат ағарман. Баба жырын сен арқылы түсініп, алғаш әлди естігенмін анамнан. Сенсің менің қайнар көзім, өз елім, сен ғанасың менің асыл өзенім. Сеніменен өмір сырын ұғынып, сеніменен көңіл сырын сеземін. Ана тілде